Мен Рахимжан Қалжан Қайратұлы, PhD докторант, гуманитарлық ғылымдарының магистрі. Жалпы бүгінгі негізі мені қарастыратын тақырып бұл Шу және Талас өңірінің немесе Жетісу өркениеті деп аталады. Жалпы білесіздер, әлемдік тарихи тенденция қалыптасқан, мысалы, алғашқы өркениет бізде ол жаңағы ежелгі қос өз өркениет дейді. Қос өзен енді Шумер жаңа Аккад өркениет деп атайды, иә, бұл әлемдік тенденция, бірақ мен ойлаймын, жекелеген мемлекеттерде өзін бір қалыптасқан өркениеттің ошағы болу керек. Мысалы, біз айтамыз, ежелгі Египет Ніл өзені аймағында қалыптасқан, одан кейін Үндістан Ганг өзені аймағында қалыптасты, немесе Қытайдың Хуанке және Янзы өзендерінің аралығында қалыптасты. Иә, біздің қазақтың да жалпы тарихында ежелгі өркениеттің ошақтары көп, ол атап айтсақ жаңағы Қазақстан оңтүстік аймақтар, Қаратау жоталарындағы. Бірақ менің бүгін қарастыратыным бұл неге Жетісу өркениеті немесе Шу мен Талас өркениеті деп атады? Себебі жалпы қазақ тарихында ең негізгі Евразия даласында негізгі оқиғалардың көбісі осы біздің Қазақстанның оңтүстік шығыс аймағында өткен болатын. Оны қазір тарихи фактілер негізінде қарастыруға да болады. Ең бірінші, жалпы біз әлемдік аренада біз қарастырамыз, қазақ тарихы бұл әлемдік тарихы бір құрамдас бөлігі деп қарастырамыз. Бірақ сол құрамдас бөлігі болғанмен де біздің Қазақстан территориясында дейік, Евразия аймағындағы көп мемлекеттердің құрылуына, көптен халықтардың қалыптасуына қатты әсер еткен болатын. Ең бірінші, біз сол орта ғасыр кезеңінен бастасақ, өйткені мен негізі көбінесе көп қарастыратын кезең сол орта ғасыр кезеңі, және осы орта ғасыр кезеңінде бізде мына Жетісу аймағында ірі-ірі мемлекеттердің негізгі ошақтары қалыптасты. Ең бірінші айтайық, сол жаңағы 6-шы ғасырдың ортасында ол білесіздер, ол түрік қағанатының қалыптасуы. Иә, түрік қағанаты бастап кезеңде мынау Алтай тауының етегінде қалыптасқан болса, бірақ негізгі түрік қағанатының негізгі дамыған өркениеті бұл бізде Қазақстанның оңтүстік аймақтары. Өйткені түрік қағанатының негізгі ірі қалаларының көбісі Қазақстанның оңтүстік өңірлерінде қалыптасқан болатын. Иә, енді одан кейінгі кезеңде де біздегі батыс түрік қағанатының территориясы, одан кейін түргеш қағанатының территориясының барлығы қазіргі Жетісу аймағында, соның ішінде Шу мен Талас аймағында орналасқан болатын. Енді мынандай бір тарихи қызық дүние бар да, бұл тақырыптардың қозғалуының бірден бір себебі біздің тарихи дүниемізде немесе қазақ тарихындағы белгілі бір аймақтардың өзіндік ерекшеліктері болады. Мысалы, Қазақстанның оңтүстік аймағы жаңағы алғашқы адамдардың қоныстанған аймағы деп айтсақ, мысалы Қаратау жоталары, бұл да Қаратау жотасы да бұл да қазіргі Жетісу аймағының өңіріне жатады негізінен. Одан кейін келесі жаңағы мемлекеттердің қалыптасуы, мысалы Түргеш қағанатының өмір сүрген кезеңі бұл қазақ тарихындағы ең бір қызық кезең. Өйткені Түргеш қағанаты өмір сүріп жатқан кезде Қазақстанның былай айтқанда батыс аймағынан араб халифатының құрылуы, арабтардың Орта Азия территориясына шапқыншылық жасауы, және соның ішінде арабтардың көбінесе шапқыншылық жасаған аймағы осы Қазақстанның оңтүстік аймақтарына, соның ішінде оңтүстік шығыс аймақтарына қатты жаңағы шапқыншылық жасады. Өйткені неге? Себебі ол кезде Қазақстанның оңтүстік бөлігіндегі қалалардың шын керек сол түркі кезеңінен ендірі қалалар өмір сүрген болатын. Соның ішінде мысалы Тараз қаласы болсын, Суяб қалалары болсын, одан кейінгі жаңағы Талғар қаласы, қазір Талғар дейміз енді, бірақ ол кезде Талхиз қалалары бар, жаңағы Сырдария бойындағы қалалардың барлығы сол жаңағы арабтардың былай айтқанда шын керек қызығушылығында тудырған болатын. Одан кейін келесі мынау Түркеш қағанатындағы бір кезең, бұл ерекше кезеңі түркештердің кезеңінде қазақ хандығын, қазақ территориясына бұл қытайлардың да шапқыншылығын атап айтуға болады. Яғни неге? Өйткені жалпы Жетісу өңірі, Жетісу өңірі бұл географиялық орналасу өте тиімді аймақ. Яғни Жетісу арқылы біз шығыс аймаққа да, яғни Қытайға да өте аламыз. Жетісу арқылы біз қазіргі Ауғанстан территориясына, Өзбекстан арқылы жаңағы басқа да алдыңғы Азия елдеріне өтеміз. Сондықтан мен ойлаймын, жалпы бізде осы күнге дейін ең көп зерттелген аймақта осы Жетісу және Шу мен Талас аймағы, және бұл қазақ тарихындағы орта ғасыр кезеңінің негізгі жаңағы қалыптасқан өркениет ретінде қарастыруымыз керек. Енді мысалы мынау білесіздер, Қазақстан орталығында, орталық Қазақстан территориясында 11-ші ғасырда бізде Қыпшақ хандығы пайда болған еді. Енді Қыпшақтардың есімімен енді шыны керек Евразияның анау
Ертістен бастап Дунайға дейінгі аралықта 11-ші ғасырда үлкен империялы дәрежеге жеткен мемлекет Қыпшақ хандығы. Осы Қыпшақ хандығы өмір сүріп тұрған кезде Қазақстанның сол оңтүстік шығыс аймағында, Жетісу аймағында мынау шығыс Түркістаннан бастап Қашқарға дейінгі аралық, арғай Мәуереннахрға дейінгі аралықта тағы да бір үлкен империялы дәрежелі мемлекет өмір сүрді, ол Қарахан мемлекеті. Енді неге бұл екеуін қарастырып жатырмын? Өйткені дәл осы уақыттарда, яғни 11-ші ғасырдан бастап Евразия даласында деп айтайықшы, мен өз пікірімше бұл бірінші ең ірі мемлекет бұл Қыпшақ хандығы болды. Одан кейін қазіргі Мәуереннахр территориясында ол Хорезм мемлекетінің құрылуы және Жетісу аймағында ол Қарахан мемлекетінің өмір сүруі. Енді Қарахан мемлекеті несімен ерекшеленді? Біріншіден ол жерде исламдық өркениет тез дамыды. Я сәулет ескерткіші болсын, одан кейін жаңағы нелер жаңағы әртүрлі жаңағы кесенелердің бойы көтерілуі болды да. Бірақ Қарахан мемлекеті өмір сүріп тұрған кезде Қарахан мемлекеті шыны керек сол кезде Орталық Азиядағы ең ірі әулет болды. Ол Саманилер әулетінің өмір сүруін тоқтатқан болатын. Яғни былай айтқан кезде біздегі осы Жетісу аймағындағы өмір сүрген мемлекеттер көбінесе мынау шығыстық өркениетті болсын және батыстық өркениеттердің барсын элементтерін бойына сіңірген болатын. Мысалы жаңағы Қарахан мемлекетіндегі діннің келуі, мысалы Қазақстанда алғашқы діннің пайда болуы, яғни ислам дінінің бірінші орын алуы осы Қарахан мемлекетінде негіз болады. Негізі бастап кезі анау Түргеш қанатында басталған 751-ші Атлақ шайқасына келді. Ол Атлақ шайқасының өзі өткен жері шыныгер ол қазіргі Тараз қаласының маңында. Яғни Шу мен Таластың аймағында. Сонда біздегі жаңа қарастырып отырған мәселе, яғни Шу мен Талас бұл сол анау орта ғасырдан 6-шы ғасырдан бастап мынау монғол шапқыншылығына дейінгі аралықтағы негізгі мынау өркениеттің ошағы болып. Өйткені түрік қағанатының негізгі территориясы да Жетісу аймағы, батыс түрік қағанатында негізгі территориясы, астаналарының өздері Жетісу жаңағы Шу өзенінің бойында орналасуы, одан кейінгі Түргеш қағанаты болсын, Қарахан мемлекеті болсын, Қарлық қағанаты болсын, яғни былай айтқан кезде 13-ші ғасырдың басына дейінгі негізгі тарихи үрдістердің барлығы осы Жетісу аймағында өтті. Жалпы біз енді Қазақстанның солтүстік шығыс аймақтарын жоққа шығармаймыз, ол кезде де өзінің жаңағы мемлекеттері болды, ол мысалы жаңа айтқандай Қыпшақ хандығы болды. Яғни бізде сонда тарихи санамен ойлайтын болсақ, жалпы 6-шы ғасырдан 13-шы ғасырға дейінгі аралықта Евразия даласындағы ең үлкен ірі державалы империя деп айтсам да болады. Өйткені шыны керек Алтайдан Дунайға дейінгі аралықта анау мемлекет құру бұл ешқандай бір халықтың қолынан келе бермейді деп ойлаймын. Және де Қыпшақтардың өмір сүруі, ол кездегі жаңа Қарахандықтардың өмір сүрулерінің бары бұл Евразия даласындағы басқа халықтарға да әсер етті. Мысалы соның ішінде мынау Жетісу аймағында кезінде мынау қазіргі Сырдарияның төменгі ағысы Мәуереннахр аймақтарында соғдылар деген халықтар өмір сүрген. Осы соғдылардың да жалпы шынында керек арабтарға қарсы соғысында негізінен осы Жетісуда өмір сүрген Түргеш қағанаттар қатты ықпал жасады. Өйткені жалпы тарихи деректерде белгілі, мысалы Түргеш қағанатының қағаны оның үшілік деген. Сол алғашқы жаңағы кімдер арабтар Орталық Азия территориясына шабуыл жасаған кезде ең бірінші болып жаңағы түргештердің соғдылардың басын қосып қазіргі Бұхара қаласының түбінде сол арабтарды жеңген болатын. Яғни бұл да шыны керек жаңағы Жетісу аймағында мемлекеттердің ішінде үлкен ірі кез келген жаңағы шапқыншылыққа қарсы тұра алады деген. Одан кейін Қытай шапқыншылығына қарсы тұрған болды. Ол да жаңағы Түргеш ханның үшілік несімен де байланысты. Яғни былай қарасақ сонда Қазақстанның оңтүстік шығыс аймағы бұл жалпы географиялық орналасу жағынан кез келген мемлекет үшін де бір ыңғайлы аймақ болды. Сондықтан бізге қазір кезде ең көп қарастырылатын, ең көп зерттелетін аймақтар осы оңтүстік аймақтары. Ұлы жібек жолын айтсақ, Ұлы жібек жолының бастауы әрине Қытайдан, бірақ негізгі тармақтары көбінесе Қазақстанның оңтүстік аймағы, сонда жаңағы Жетісу аймағынан бастап Талғар, Талхиз, одан кейін Қойлық, ары қарай Тараз, одан кейін ол кездегі Суяб қалалары бар, одан кейін ары қарай жаңағы Сырдария аймағынан өтіп бір тармағы Орталыққа, бір тармағы жаңағы Орталық Азия аймақтарына өткен болатын. Яғни осы аймақтарда бізде өркениет қалыптасты. Мысалы жаңағы Ұлы жібек жолының дамуы нәтижесінде халықтардың мәдени ошақтар пайда болды. Мысалы ірі-ірі қалалар пайда болды. Мысалы Тараз қаласының көтерілуі, одан кейінгі жаңағы Талхиз қаласының, Қойлық, Алмалық қалаларының барлығы осы кезде пайда болды. Және де бір қызық дүние бар. Қазіргі енді тарихшылар енді ренжімес, қырғыз халқында негізгі
қалыптасуына ықпал болған бұл әрине Жетісуда өмір сүрген кезінде Шағатай ұлысына бөлініп шыққан Моғолстан мемлекеті. Бұл да негізі территориясы қазіргі оңтүстік шығыс немесе Жетісу және бір бөлігі Қырғызстан аймағында жатыр. Яғни сонда қазіргі қырғыз ағайындармен де біздің тарих бір-бірімен өте байланысы бар. Яғни жаңа Моғолстан мемлекетінің өмір сүруі 16 ғасырдың басына дейінгі жаңа Қазақ ханы құрылған дейді. Ол және бір қызық дүние бар. Мынау Моғолстан мемлекеті өмір сүріп тұрған кезде Қазақ жаңа Жетісу аймағы немесе жалпы біздің шекаралық аймақта бұл ойраттардың келуі, Моғол тайпаларының ойраттардың келуі бұның бәрі нені білдіреді? Бұның барлығы біздің мынау Шу мен Талас аймағы, Жетісу аймағы бұл бұрыннан, ежелгі заманнан деп айтсақ та болады. Ең бір қызықты, ең бір өркениеттің дамыған ошағы болып есептеледі. Қарапайым ғана мысал, мынау бізде қазақ білесіздер, иә, 1723 жылы қазақ тарихында қазақ-жоңғар соғысында ең бір қиын кезең ғой, Ақтабан шұбырынды алқа көл сұлама дейді ғой. Сол кезеңде де ең бірінші жоңғарлардың шапқын жасаған жері Жетісу аймағы. Одан кейін Ертіс аймағына көшкен. Одан кейін келесі осы Моңғол шапқыншылығында да шыны керек ең бір қазақта бір ойрандалған немесе бір қалалардың көбісі сол Моңғол шапқыншылығын қираған тағы да сол Жетісу аймағы, оңтүстік Қазақстан өңірі. Одан кейінгі Жоңғар шапқыншылығынан кейін де ең шыны керек зардап шеккен осы Жетісу аймағы. Өйткені Жетісу аймағы бұл сол өркениеттен, ана Ұлы Жібек жолынан басталған өркениеттердің негізін салынды. Ірі-ірі қалалардың болуы. Мысалы, кейбір жазба деректерде деді, мысалы, Ұлы Жібек жолының бойындағы қалалардың ішіндегі ең көп, енді дұрыс қой, дамыған қалалар ол бізде Қазақстан оңтүстік аймақтарының қалалары дейді. Ол кездегі жаңағы теңгенің шығарылуы, иә, мысалы, түркеш тиындары болды. Одан кейін суяптың теңгелері болды, арнайы бір халықаралық дәрежеде көтерілген. Және де бұл жерде тағы да бір дүние бар. Біз жалпы бұл жерде былай ойламау керек, менің тарапымнан бұл Қазақстанның өнерін бір-бірінен бөлді. Жоқ, біздің Қазақстан кез келген өнерінің өзіндік бір тарихи процестер өткен өнерлер бар. Бірақ менің айтып отқан себебім бұл біздің Қазақстанның шыны керек ең негізгі тарихи оқиғалардың болуы. Мысалы, жаңа Жоңғар шапқыншылығында айтты ғой, осы Анарқа шайқасын өткен жердің өзі біздің Балқашқа жақын, Жетісудың шекаралас аймағында өтті. Неге? Себебі Жетісу аймағы бұл қазіргі немен айтсақ бір қызығушылығы дамыған, қызығушылықты тудыратын, өркениеті дамыған аймақ болды. Өйткені шыны керек басқа мемлекеттер ол белгі бір орта ғасыр шапқыншысы ол сол мемлекеттің өркениетіне қызығады, немесе сол жердің бір табиғатына, немесе жаңағы енді несіне қызығу мүмкін, тағы да көп дүниелер әсер етуі мүмкін факторлар. Сол үшін мен ойлаймын, біздегі осы Шу Талас аймақтарындағы өркениеттерді зерттеу бұл әлі де жалғасу керек. Қазақстан кейбір өңірлерінде жаңағы археологиялық қазба жұмыстары көп болу керек. Және де қалған Қазақстан өңірлерінде бар, ол жерде енді өркениеттерінде зерттелу керек, бірақ мен өз тарапымнан бұл Жетісу өркениетін бір әлемдік шыны керек тарихқа қосу керек. Оны өйткені мысалы біз ол жердегі өркениетті тек қазақ қана емес қой, түркі тілдес халықтардың барлығы өмір сүрді. Осы түркі тілдес халықтардың жалпы орта өркениеті ретінде біздің тарихшы ретінде болсын, болашақ маман ретінде болсын, осы Жетісу өркениетін бұл жалпы түркі тілдес халықтардың қалыптасқан негізгі ошағы ретінде қарастырып, немесе жаңағы 6-шы ғасырдан 12-шы ғасырға дейін, ой, 13-шы ғасырға дейінгі аралықтағы негізгі тарихи оқиғалардың желісі осы аймақты өтті деп жаңаша бір интерпретация жасау арқылы біз әлемдік жаңағы тарихқа үлес қосуымыз керек. Бұл жерде шыны керек тек қазақ халқын емес, басқа да халықтардың тарихымен байланысы бар. Өзбек ағайындарында тарихымен байланысыңыз бар, қырғыз ағайынмен де байланысыңыз бар. Шыны керек Орталық Азия өркениеттерінің тәжік, түркмен ағайындармен де біздің тарихымыз негізі ортақ. Осы ортақ дүниені біз қазір кезінде жеке бір қазақ тарихын оқитын дүние ретінде емес, бұны әлемдік өркениетте Жетісу өркениеті болғандығын біз шыны керек қазір сондай уақыт келді деп ойлаймын. Оны қаншама дәлелденіп қойды,
ірі-ірі қалалардағы археолог қазба жұмыстарын көрсетті. Қазақстандағы жалпы Орта Азия бойынша ең үлкен мешіттердің шын керек орта ғасырда Қазақстанда соғылғаны дәлелденді. Бұның барлығы бізге шын керек әлемдік тарихта аймақтық өркениеттің ерекше өркениеттің қалыптасқанын біз көрсетуіміз керек. Бұл әлі де мен де ойлаймын, әлі де зерттеледі, әлі де ғылыми тұжырымдар жасалады. Бірақ осыға дейінгі тәуелсіздіктен кейінгі 30 жылдағы зерттелген дүниелердің өзі бұл Қазақ тарихының сол ішінде жаңа жетісу өркениетін әлемдік өркениеттің қатарына қосуы әбден лайық деп ойлаймын. Өйткені қаншама археолог қазба жұмыстар жүргізді. Қанша мысалы керемет дүние ғой. Алтын адамның өзінің табылуы жетісу аймағы ғой. Есіктен табылған. Жетісу аймағы. Сақтардың мынау кімнің Даридің парсы патшасы Даридің сақтары жоры кезінде ол сақтарды сипаттайды ғой. Шошақ бөрікті сақтар, бұлардан жаңағы жауынгер қалғы екенін, яғни оның өзі сол жаңағы 6-шы біздің заманымызда 6-шы ғасырдың өзінде парсы әлемдегі ең мықты бірінші империялық дәрежеге жеткен парсын мемлекетінің өзінің басшысы сақтарды сипаттап, ал сақтардың негізгі қалыптасқан территориясы ол жаңағы Тигра хауда сақтармен соғысқан көбінесе ол сол жетісу аймағы. Бұның өзі яғни біздегі өркениеттің нағыз ошағы болған дәлдеп береді. Одан кейінгі оқиғалар мысалы Александр Македонскийдің шапқыншылығы. Мысалы Александр Македонский де біздің Ферғана аймағынан кейін қазір Өзбекстан аймағына дейін одан кейін сақтармен соғысқан, одан кейін Үндістан аймағына қарай неге шегінген. Сонда бұл нені білдіреді? Біздің яғни Қазақстанның оңтүстік шығыс аймағы бұл сон анау біздің заманымыздан бұрын деп есептеген өзінде де бұл өркениеттің болғанын дәлелдеп тұр да. Өйткені егер мысалы мен өзім былай жеке ойлаймын да, егер Дари сақтарды толық бағындырушы еді, бағындырды, бірақ бағындырғанның өзінде де Дари сол сақтарға құрмет көрсеткені, мен оны анда айтайым, мынау Даридің әскерінің құрамында сақтар ажалсыз халық деген атқа ие болған. Және бұларды ешқандай ажал алмайды деген сондай жоғары баға бергенде, сол сақтардың негізгі жаңағы несі қалыптасқан территориясы ол Қазақстанның оңтүстік аймағы. Я орталықта да болды сақтардың өмір сүруі, бірақ ол орталық Қазақстандағы шығыстағы сақтардың көбінесе бір әскер емес, көбінесе оңтүстік сақтары, Парадария, Тигра хауда сақтары тарихта көп айтылады. Жаңа айтып өткен алтын адам. Бұл алтын адамның табылуы 1969 жылы Кемал Ақиш Бейс қаласында тапқан болатын. Бұл сол 20-шы ғасырдың 70-шы жылдары әлемдегі сол уақыттағы ең негізгі бір әлемдік сенсация жаңалық болды. Өйткені бір қорғаннан 4000-нан астам алтын жәдігердің табылуы. Ол кездегі алтын шын керек қазіргі алтын сапасы ондай емес шығар дүниесі. Ол кездегі енді шын дейін, мүмкін қандай проба болды? 999-шы проба деп ойлайтын шығармын өз басым. Яғни сондай бір алтын адам табылуының өзі сол 20-шы ғасырдың 70-шы жылдары әлемдік сенсация болды. Өйткені оған дейін бұндай алтын адам табылған жоқ. Енді жалпы сол үшін мен өз тарапымнан айтамын, біздегі әлемдік өркениетке осы жетісу өркениетін қосып, оны жаңағы үлкен-үлкен ғылыми конференцияларда осы тақырыптарды қозғауымыз керек. Сонда бізде жалпы әлемдік тарихта басқа елдің тарихшылары да айтады, жалпы Қазақстан территориясында өзіндік өркениет қалыптасты деп сондай тұжырымға келтіру керек.